өшпес ыстық сезім, ояттың ба өзің? Жақсы көремін деп тұрушы едай көзің. Қалай жаным, қалай алыс кеттің шалғай? Еркетайым, айым, сені көп ойлаймын. Еркетайым, айым, сені көп ойлаймын. Атаның сарағашқа кеткені, жалғасының үйде болмағаны қандай жақсы болды. Сенің үйің болмағанда қайда баратын едім, а? Атам әлі әзір келе қоймайды. Жалғасы да ұзақ жол жүріп кетті. Әзір келе қоймас. Қона бер үйде. Қойшы. Бұл үйде қона берсем, ел не деп айтады көршілер? Ту. Күйеуімен ұрысқанын бүкіл ауыл естиді ғой. Ұят болады ғой. Ту, төркіме барайын десем, тағы да ыңғайсыз. Әке шешеме не деп айтам? Сейфуллин шелекпен жіберіп ұрды деп айтам ба? Енді ол өзімен өзі ұрған жоқ шығар. Өзің бірдеңе деген шығарсың. Бар болғаны еркек емессің дегенім ғана. Дені сау адам соған бола қол жұмсай ма? Ұят деген ұғым ауладағы ит сияқты. Есіктен кіргізгенімен артыңнан үріп тұрады. Бағдарлама басталды, тамашалаңыздар. Алло, Алматы ма? Ой, балам жаным, сен бісің ей? Ой, жаным, менің алтыным. Ақша сұрам екен, ақшам бар ма жаным? Е, жоқ болса бір күнде салып жіберем алтыным. Иә. Салып жіберем ғой. Саламыз, саламыз деші. Әкең ба, тұр ғой мына жапырайып, қасында тұр міне. Кеше ол мен балағаттады, иә? Күтем жаным. Қой, бала... Күтем, келе ғой жаным. Иә. Баланы араластырып мен ба? Ертең менің балам келе жатыр автобуспен шығады. Менің балам демесе жем, біздің баламыз десе мен де қатысым бар ғой. Әкесінің не мен шығылдам жүргенін көрсін. Сен мен неге балағаттайсың? Не білдіріп қойыппын мен? Балағаттығында еркек болғаннан кейін енді жа болғаннан кейін айтасың да бірден кейін. Сен мен сүймейсің, сен мен бағаламайсың. Ой, көкім, Сәне, айтшы енді, сені сүймегендерін мен кімді сүйемін? Гүлдар апай, Бақыт аға сізді қатты жақсы көреді ғой, қараңызшы қалай қатты мазасыз болып тұр. Ол әртіс барып тұрған, оның түріне де қарауға болмайды оның деген. Дон Жуансың сен. Той. Сәне, ен жас кезімізде талай қыздар әдемі артымыздан жүгірді ғой. Сондағыны мына жеңіс күйіне самай тапқаны міне. Сөзінің қарай көр сөзін. Сіздер бәрібір бір-біріңізді сүйесіздер. Бір-біріңізге өмірде бір өзің ғана деп қараңыздаршы, сонда бәрі де оңай келеді. Жоқ, сүйетін сүйем ғой, жаным ау. Көктемім, нұр шуағын, сен іздеп тыншымадым. Таба алмай жан дауасын, таусылдау бар шыдамым. Жанымның таңсамалын, өзіңсің аңсаған. Өзімде ән саламын, тілегім сен.
қуанышым, қуанышым. Ақшаң көбейген сайын танысың да көбейе бастайды. Бірақ сені олармен ақшадан басқа ештеңе байланыстырмайды. Гене, қалай дейсің, үлкен шелекпен ұрды ма? Иә, әрине үлкен шелек. Сиыр сау жүрген шелек қой. Ой, басына кептеліп қалған жоқ па? Құдай сақтады. Бір жерде бата тиме қата тигенде бүйтіп отырар ма едім, отырмас па едім. Сәлем, қыздар. Қалайсыңдар? Ай, үй шаруасындағы әйел атасы менен сүйікті жарып жаққа кеткенде не істеуші еді? Отырыңыз. Отыр. Өмір туралы түсімізде көретін француз әтірлері жайында және де мынау еркектердің оңбағандықтары туралы ойланып отырмыз. Почтада істейтін әйелін шелекпен соққылайтын бухгалтер еркек туралы айтып отырсыңдар ма? Не? Оны қайдан естіп қойдың? Ауылдың тең жартысы айтып жүр емес пе? Құлағыңды мақтамен жауап алсаң десе де екенсің. Кенже ештеңе етпейді. Біздің күйеуде ашуланған кезде қолына түскенді лақтырып тұрады. Масқара, енді қайттым. Мен ешкім білмейді деп жүрмін ғой. Ай, қойшы сон. Гүлмира, жай жүрсің бе? Сен оңайшылықпен біздің үйге соқпаушы едің ғой. Мағжанның мұғалімі ауырып қалған. Қазір сол мұғалімнің орнына мен сабақ беріп жүрмін Мағжанға. Мағжан сабақтан нашар оқиды, әрі бұзық өзі. Ай, сүйтетінін біліп едім. Құлағынан құлағын бұрап-бұрап алмайсың ба? Ана атасы әбден еркелетіп жіберген өзін. Мына гитарада кім ойнайды? Жалғастың гитарасы ма? Қайдағы? Құрмаштың гитары ғой. Ой, шіркін-ай. Қыз кезінде гитарада ойнап ән салушы едім ау. Қазіргі ата-енемнен ұялам. Гүлмира, бір ән айтшы, бұл жерде кімнен ұяласың? Гүлмира, айтшы, бір ән айтшы жақсылап бізге. Ой, қоймадыңдар ау, жарайды. Күйеуім мен ренжісіп қалғанда бір бөлмеде отырып, тығылып отырып алып айтатын бір әнім бар. Соны орындап беремін. Мәссаған, мұғалімдерде күйеулерімен ренжісе ма? Енді алдында болып тұр. Тамылжыған ән шару.
Саламатсыңдар ма? Саламатсыңдар ма? Саламатсыңдар ма? Көп жаса. Түрлетіңіз, төрге шығыңыз. Мынау атам демалысқа кетіп еді, Сарағашқа келіп қалатын шығар. Бақшан ағаның қалы қалай, жұмысы қалай? Немерелеріңіз аман есен шауып жүр ма? Өсіп жатыр. Ал мен онда жүре берейін. Зейнеп апай, сізден рұқсат болса. Жарайды, айналайын. Айгүл, біраз балалардың үйін, оқушылардың үйін аралауым керек әлі. Иә, аман болсын. Айгүл, сен Мағжанға қара, сабағын қара, тәртібіне кішкене қарайсың ғой. Жақсы, жақсы Гүлмира, айтамын ғой мен оған келгеннен кейін. Жарайды, жақсы, сау бол. Жақсы, айналайын, сау бол. Мынау биыл мектеп, жаңа айттым ғой, Мағжан мектепке барған апа. Иә. Сонымен енді әбден бұзық болып кетті. Атасының айтқанынан шықпайды, атасының әбден ерке баласы болды да. Енді бірдеңе мен айтсам, атасына сеніп, мені тыңдамайды. Білмеймін мен не істерімізді. Өзі мына менің анам марқұм бірінші немересін өзі бағып алып, содан кейін сол бала өзінің әке-шешесінің атын атайтын болып, әлгі ағасы жеңгесі сияқты көріп сөйтіп бәле болған. Сонда анам марқұм айтып еді, баланы ешқашан өзі анасынан ажыратпау керек екен. Өйткені үлкен адам әлгі бұрын туған бұрын өлсе бұрын кетеді деп, үлкен адамдар кеткен кезде сол балалар тірі жетім құсап қалады. Сондықтан атасы мен әжесі жақсылап көмектесу керек те, баланы анасынан ажыратпау керек деп. Бірақ үлкен адамдардан балалар тез есейеді, көп нәрсені үйренеді, үлкенді сыйлауды дегендей елмен қарым қатынас атасының қасында жүріп көреді ғой барлығын. Ол да үлкен мектеп қой, қанша айтқанмен енді. Зейнеп апай, Бақытжан аға мен отбасы құрғандарыңызға қанша жыл болды? 33 жыл болды қалқам. 33 жыл мінекей. Ол да бір ғұмыр дейді ғой. Барлығы күні кешегі сияқты қалай өтіп кеткенін де міне білмей қалыппыз. Құдайға шүкір енді бізде ата болып, әже болып жатырмыз ғой мінекей. Толасын апай. Зейнеп апа, мынау енді үй болғаннан кейін ыдыс аяқ шылдырламай тұрмай. Мынау үйде Бақытжан аға мен ренжіскен кездеріңізде үйде кім бірінші сөйлейді? Сіз өзіңіз ең бірінші кешірім сұрайсыз ба ағадан? Ой жаным ай. Ол дұрыс айтасың, мынау қазан ұшақ сыңғырламайтын үй болмайды дейді. Бірақ та сол сыңғыр күнде болып атса, немесе жиі болып атса, мінекей бұл әлгі отбасының берекесін кетіретін, шаңғырақты шайқалтатын, іргені босататын мінекей осы болады. Ол анда мұнда бәрімізде пендеміз ғой, ондай-ондай болады. Бірақ та мынау әйел адам деген өзі, жаратылыстың өзі, ұлы күш Алла Тағаламның өзі осы әйел адамды маңдайына ана болу бақытын жазғаннан кейін бұл бір аналық парасат көрсету керек, ол жас болсын, кәрі болсын. Ал ер адамдар қашанда сол бір алақанды аңсап тұрады. Анасының болсын, әпкесінің болсын, қарындасының, жарының болсын, оларда анам марқұм айтатұғын, балам-ау, сен ақырын ғана білдіртпей күйеуіңді тұңғыш қылып бағып ал, тұңғыш балаң қылып деп, сон түсінбейтін онысы не екен деп. Сөйтсем үнемі жаңағы аналық мейірім беру деген екен. Әсілі өзі енді мен ауылда өстім, бәкең осы Алматының асфальтында туып өскен адам. Екеміздің психологиямыз қаншатқанмен екі түрлі болды, ол орыс жоққан, мен қазақтың қан ортасынан келген адаммын дегендей. Дегенменен енді түсініспеушілігі ол алғашқы кезде болды ғой. Бірақ мен сол үндемей құтылатынмын. Ең жақсы үндемей құтылған. Бұз жеткенде, шыз жеткенде, немесе тарс етіп әлгі алма сабағынан алысқа түспей,
Оғысының де мінез ашуланған кезде оңай емес. Сол кезде үндемей қоя қоятын. Бұл да болса сол марқұм менің анам айтушы еді, әй балам, мына тасты тасқа соқсаң от шығады. Ал бір тасты құры кешке дейін білсең от шықпайды. Сондықтан бір адам сөйлегенде үндемей қойсаң, өзі әлгі үндемеген үйдей бәледен құтылады деген сол ғой. Әйел адам кішкене басалқы болып, салмақты болып, аналық парасат көрсетіп, сол үндемей қойса ер адам өзі отайланбай басылады. Ия, сені қырас деу керек, соны ашуы басылғаннан кейін жайлап айтуға болады. Біздің өзіміздің үйдегі енді бастан өткен тәжірибе осылай. Дегенменен мен бір рет бақытжан ағаңнан кәдімгідей бір көңілім қатты қалып, сөйтіп жылап еңіреп үйге жүгіріп бардым ғой. Үйіміз жақын, қаланың шетінде ғана тұрады. Сол мамама бардым, ойбай аттанымды салып өзім жаңағы бес ұлдың ішінде жалғыз өскен қыз едім мерке. Жылап еңіреп атырмын, сөйтті маған осы қол тиіп кетті бетіме деп сөйтіп. Сон шешем тыңдап отырып та болдың ба деді. Өзім сасып қалдым енді. Мен ойладым, ішіме сиған бала сыртыма да сияды, құрсын, кел үйге деп айтатын шығар деп ойладым ғой. Содан кейін бір уақытысында айтты, төр күні жақын қыздың төсегі жиналмайды деп, қазір орныңнан тұр да кет деді. Сол апа деп жылай бастап едім. Марқұм шешем жатқан жері жәннатта болсын, осы мына шапалақпен салып жіберді. Сонын айтты, әй, күні кеше күйдім сүйдім деп, осыдан артық ешкім жоқ деп бізге бой бермей кетіп едің ғой. Енді неғып ол отайланбай жаман болып қалды. Енді неғып бірден арасында сен тек күймей қалдың, сүймей қалдың. Егер де бір еркектің еркелігін көтер алмасаң, соның өзіңе жаңағы бейімдей алмасаң, соны менен бір арнаға түсе алмасаң, онда менен туғаның бекер. Менің берген ақсытым саған арым болады. Қазір кет үйіңе деді ғой. Ал содан кейін ойлап көр, кімге шағынасың? Өзі екінші қайтып не? Үйіме шағынып барғанымның алды соңы сол болды. Екінші қайтып ол үйге де жоламадық. Кейін ойласам, сол менің отымның басын сақтап қалуға, сол шаңғарағымыздың мықты болуына, шайқалмауына, мынау әйтеуір жаманды жақсылы ұрпақ өсіріп, мінекей бүгінде әже болып сүйтіп отырсам, сол ананың ақылы деп ойлаймын. Егер де сол ойбай үйге келгін, мен саған өйтіп шапалақ жегістіп қоймайым деп сүйтіп, несі сол үйге қалып қоясың. Сон біраздан кейін ағаға да жүк боласың, жеңгеге де жүк боласың. Әлгі үйге сыймайсың ғой. Қыздың кеткені жақсы, кеткеннен кейін орын тауып қалғаны жақсы. Мынау кенже өзіңіз білесіз ғой, өзіміздің ауылдың келіні. Иә. Осында тұрады. Сейфуллиннің келіншегі. Міне, кеше күйеуінен таяқ жеп, бүгін біздің үйге түнеп шықты. Ақша таппайсың, еркек емессің деген екен, қолына түскен сөйлекпен жібер бұрыпты. Білмеймін енді, отырмын, басы қатып не істерін білмей. Айналайын, кішкене енді кішкене қателік жіберіп алған екенсің. Осы қазіргі мынау кезде бүткіл ел әлгі жанбағыстың жарапазанына түсіп, өзі есті адам кейін қалып, есер адамның заманы болып бір сүйтіп жатқан кездерде мынау тек ер азамат емес, бүткіл халықтың жүйкесі жұқарып тұр. Жүйкесі. Бұрынғы қалыпты тіршіліктің барлығы енді бой-бойы қақырап сөгіліп кетті ғой. Бұрын өкімет өлтірмейді дейтін біз, барлық адамның айлығы бар еді. Ал қазір мынау осы тірлікке, осы заманға біздер дайын болмай шықтық. Сондықтан да біреу жарға соғылып, біреу олай, біреу бұлай болып атқан кез ғой. Дәл осы кезде әсіресе мына ер азаматтардың жүйкесі қатты жұқарды деп ойлаймын. Неге десең, жары бетіне қарайды, балалары шулайды, оларды асырау керек. Енді ол ер адам деген бас ие ғой, оттың иесі, жаңағы шаңғарақтың иесі. Шаңғарақтың иесі болып отырып, өзінің отының басын асырай алмадым ау деп, оның мына азаматтық намысы келеді ғой. Содан барып өзін өзі мұжиды. Мінекей осындай кезде жаным, қайта мына қасындағы жарлары бұл күндерде өтеді деу керек. Шынында да өтпейтін нәрсе жоқ. Бұның барлығы өтпейді. Өтеді де кетеді. Мына айтады ғой, сүйек аман болса ет жетіледі дейді. Іштен кетпейді, жұбайыңнан кешірім сұра. Ондай кімде болмаған. Бір жағынан ол әйелге қол көтеру әлсіздік. Оның да әлсірегенінің белгісі бұл. Ер адам әйелге қол көтерсе, ол оның әлсіздігі. Содан ақ байқа, мынау жарым әлсіреп жүр екен ғой, осыған күш берейінші деп. Өмір мен ақша туралы олар таусыла бастаған кезде ойлай бастайтынымыз. Қызығы. Алло,
Балам, сен білсің ей жаным. Ой, жарығым менің, жұлдызым менің, құндызым менің. Сәлем айтшы мен. Алтыным менің. Я, мына папаң қасында сәлемін айтып жатыр, я. Сен уақытың болмаса келмей қойшы құлыным. Біз папаң екеміз қайтадан жарасып қалдық, ей, мына қасында. Жақсы жаным. Сау бол, аға, жарайды. Не дейді? Ай, жүр, шаршап қалдың ғой енді. Шаршадың ғой. Жүр, екеуміз шай ішейік, кішкене әңгімелесіп отырайық. Бақтым-ау менің, жақұтым менің, әбден сен азып кеткесін бе, немене болған сен болса? Жапырайғым менің, жұлдызым менің. Сен байқамайсың ғой, сен бәрін біле бермейсің. Әбден сен ойлаймын ғой мен. Көні түн ойлағаным сенсің. Сенің жағдайыңды, сенің көңіл күйіңді. Одан қалдана сенің төркініңе дейін бәрін ойлап жүрмін ғой мен. Ой жаным мен. Гүлнар апке, сіз қандай бақытты жансыз? Жарыңыз күндіз-түні сіздің денсаулығыңызды, көңіл күйіңізді, төркіңізді ойлап жүрсе, бұдан артық не керек? Бұл деген нағыз супер күйеу ғой. Міне, ай, дұрыс айтасың, қарындасың. Не көрдің бе? Бүкіл Қазақстанды шарлап жүріп бар ғой. Танша қызбен кездестім. Бірақ, әй, саған үйленген мен деп атырмын ғой. Жайнап кетті, қыр. Мен бір қызға кездестім, Алматыда жүздестім. Жоғалтымақ сол қызды, ел аралап өзгестім. Ақтөбені шарладым, Орал болды барғаным. Атыраудан таппадым, қайда жүрсің арманым. Өскеменде өзгелер, Семейді де көз көрер. Өзіңменен қосылар, қашан жаным кезгелер. Ақмолада жүздестім, жоғалды бақ сол қызды, Түркістанда өзгестім. Қостанайма, Торғайма, бара қалсам қолдайма, Тараздан сол қарындас, бір сәлемін жолдайма. Қызыл жарма ордама, әлде талдық орғанда, кездесерміз өзіммен, сырда қызыл ордада. Павлодарда жүздестім, жез қазғанда жоғалтып, Маңғыстауда өзгестім. Көкшедегі көлде ме, арқадағы белде ме, көрдіңдер ме достарым, айтыңдаршы тездемде. Болмас менде бекер мұң, арманыма жетермін, кездескен сол аруды мәңгі іздеп өтермін. Болмас менде бекер мұң, арманыма жетермін, кездескен сол аруды мәңгі іздеп өтермін. Әйтеуір бір табарман. Махаббат кедейлікті де, тіс ауруды да бәрін жазады, тіпті ұятты да. Зейнеп апай, кейін кезде енеммен де ұрсып қалатын болып жүрмін. Ол кісі бір нәрсені сылтауратып, ұрса береді, тисе береді, тисе береді. Бұрында шыдап, үндемей жүргем, енді тілім шыға бастады. Үйде ұрыспағаннан кейін үйдің берекесі кетеді екен, кейін кезде ажырасама деп ойлап жүрмін. Ой, Құдай сақтай көр. Ой, Құдай сақтасын. Айналайын, бұндай енді көп адамдардың басында бар ғой өзі. Мынау келін деген алғаш түскен кезде қарап тұрсаң, бір жерден екінші жерге алып келіп тіккен жас көшетпенен бірдей. Сол жер құнарлы болса, сулы болса, нулы болса, ол да тамырын тереңге жіберіп, жапырағын жайып, арғарай өсіп, соның жемісін жегістеді ғой. Сол секілді келінде жаңағы келген жері жақсы болып атса, оған ақылшысы, тіреушісі болып атса дегендей, ол да сол үйдің ұрпағын өсіретін, сол үйдің кейінгі болашақ анасы, әжесі болады.
Бірақ мынау қандай келін болмасын, ененің университетінен өтпей келін болдым деп айта алмайды тіпті. Өйткені ол енелер де бір кезде келін болған енелер. Оларда мысалы үшін енелерінің талай ескертпелерін алған. Біздің енді жастар кегіздерде анау үлкен кісілердің сүйтпейт деген ескертпелерінің өзін өзіне жасалып жатқан бір қысым секілді. Өзін жаратпай жатқан секілді. Өзін ұнатпай жатқан секілді болып сезіледі. Бірақ үлкен адамдарда қарап тұрсаң бала секілді. Олар ешкімге жаман болсын демейді. Басы елге аяғы жерге сыймайтын енелер де бар. Ондайды жоқ деп айтуға болмайды. Қымсетсе бас салып жаңағы келінді кемсітетін кешке дейін келінді отырса опақ тұрса сопақ жасайтын. Одан келін тәрбие ала алмайды. Қайта өшіге түседі. Өзі тіпті физиканың заңы бар ғой әлгі, қарсылықты туғызады дейді ғой. Қалай болғанда да бұл екі жағынан түсінісушілік болып сүйтіп атпаса, жаңа өзің айтып атсың, енді тілім шыға бастады деп. Міне бәленің көкесі осы. Адам белгілі бір межеден аттап өтпеу керек. Әлгі сенге көшкен кезде, немесе бетке сөз қайтаруға келген кезде, содан кейін ары қарай ол бірлік болмайды. Мына үлкен кісілер айтатын, адамды шегіне жеткізе жамандама, кейін айтуға жақсы сөз таппай қаласың. Адамды шегіне жеткізе жамандама, әлгі мақтама, жаманысын көрсең, ескертуге сөз таппай қаласың деп. Сондықтан адам қалай болғанда да үлкен өз орнын білсе, кіші ізетін жасаса, үлкен ақылын айтып отырса, сонда ғана мынау шаңырақ шайқалмай айту үйдің берекесі болады. Әсілі естеріңде болсын, қандай адам болмасын, мысалы бай болсын, бар болсын, патша болсын, немесе құдай самасын атақты болсын, кеудесі толған орден болсын, отының басында берекесі болмаса, ол адамды бақытты деп айтуға болмайды. Адамның бақыты мына отының басында. Зейнеп апай, біздің әйелдерден төзімді артық әйел жоқ шығар бұл өмірде, халық жоқ шығар. Мынау кейде табанын жалап, табағын алдына қойып, маңдайын сипап отырсаң да қараптан қарап отырып, бір себеп тауып алып, жазықтық қояды ғой. Соны айтам. Жарайды, бір күнәнің бір ұшы біздің тілімізден шығар. Бірақ бір ұшы осы ол төзімді қасиеттің қадырғасы, төзімнің қадырғасиетін түсінбейтін еркектерімізде емес пе? Тоқпақтың барлығына шыдай беру деген бұл бір халықтың немесе біздің әйелдердің ол бір кемдігінен емес. Қайта бұл солардың артықшылығынан, мынау бір сан ғасыр сарабынан өткен біздің қазақ әйелдерінің өзінің бір ерлігінен. Шынын айту керек, біздің мына аналардың ішінде, қазақ қыздарының ішінде қол бастаған не бір мықты батырлар болған. Ана Қабанбай атамыздың жары Гауһар батыр, білесіңдер тарихтан сол секілді. Ұрудың аты аталып кеткен аналарымыз қаншама көп. Міне күні бүгінге дейін домалақ енемізге, Ұмай аналарымызға, Қарашаш аналарымызға сиынамыз. Осылардың барлығы да осы мінеке қазақ әйелдерінен шыққан. Қайтадан тағы да қайталап айтсақ, мынау қазіргі кездегі бір қиындықтар, елдің басындағы, әсіресе ауылды жердегі, қалада әйтеуір үйтіп-үйтіп күнін көріп, базар жағалап жанын бағып атыр ғой. Мынау қалалы ауылды жерде баяғы малда қалмаған, қалыпты тірлікте қалмаған, міне осының барлығы адамдардың жүйкесіне тигендіктен, осы оттың басына, ерлі зайыптылардың арасына да үлкен әсерін тигізіп атыр. Бұл менің ойымша тек қана ерлі зайыптының ғана ортасындағы нәрсе емес, бұл кәдімгідей мемлекеттік дәрежедегі мәселе бұл. Халықтың жағдайы жақсармай, тұрақты еңбек болмай, ол адамдар бірін-бірі сол жей береді бір жағынан қарағанда. Дегенменен бұл мәдениеттілік деген, адамгершілік деген тек қана институтты оқығаннан ғана келмейді. Бұл адамның тумысынан сонау тегінен бері қарай келеді оның нәрсе. Тәрбие. Саламатсыздар ма? Саламат па жан. Саламатсыз ба? Кел отыр. Кел ғой жоғары. Рахмет, рахмет. Зейнеп апай, міне жақсы көріп, қолы зорға жеткен әйелін қолына түскен шелекпен жіберіп жүрген Сабас Сейфуллин деген балаңыз осы болады. Ой, жаным ай. Ой, әйел Сабағыш мырза, кешірім сұра жұбайыңнан. Тұра тұр жан. Әлгі үйге келгенде үйдей дауыңды айтпа деп, есіктен кірмей жатып, аман сәлем бермей жатып бас салдың ғой. Мінекей әлгінде айттым ғой, біздің келіндердің де кішкене тілдері ұзындау деп.
енді кешірім сұрайын деп келіп тұрған шығар өзі де. Әйтпесе келе ме? Ол азамат дегеннің кешірім сұрауы. Ол кішірейгендігі емес, қайта ұлылық деп сену керек. Ылғи кешірім сұраған адамның басқа да кінәлары мына саусағының арасынан төгіледі дейді. Сұрағаны жақсы ғой. Кенже. Кенже. Кешір. Не? Естіген жоқпыз. Кенже. Мен сен енді шелікпен ұрмаймын. Тек кастрюльмен ұрам. Айттым ғой мен, екеуміздің арамыз әбден ашылып кеткен. Үзілген жіпті байласаң, орында түйін қалады. Қош, Кенже, енді ойнап жатырмын ғой машин. Енді қош. Кастрюльмен ұрмай қойын, газетпен ұрайын. Енді ұрысқан адам бір нәрсе жасау керек қой. Зейнеп апай, өзіңіз айтыңызшы, бұлар біздің намысымызды жерге басып, айқайласып жатқан кезде біз бірдеңе істеуіміз керек қой. Жоқ, айналайын. Мына бағанан бері сен келмей тұрғанда біз өте жақсы әңгіме болды. Міндетті түрде әйтеуір кастрюль болсын, газет болсын, бірдеңемен ұру деген ол мақсат емес. Мен әлгінде айттым, ер адамның жаңағы әйелге қол көтеру ол әлсіздік, ол азаматтық емес. Түсіндің ба? Дегенмен мына иілген басты қылыш кеспейді дейді айналайын. Жарың алдыңа келіп кешірім сұрап отыр мына біздің алдымызда. Сондықтан кешірімді болғаның жөн. Мына татулық болған жерде ғана береке болады. Біріңді бірің ұғысқанда ғана, біріңді бірің түсініскенде ғана ол үй болып жай-жай болады. Әлі жассыңдар, көрер қызықтарың алда ғой, біріңе бірің кешірімді болыңдар. Алла да кешірімді адамды сүйеді дейді екен. Саламатсыздар ма? Саламат па жаным. Ой, саламатсыз ба. Зейнеп апай, қалыңыз қалай? Жақсы аман. Қалыңсың? Не көрмейді ғой? Ой, тіршілік. Мә, кімді көріп тұрмын? Ей, мынау әлгі шелек лақтырған жігіт емес пе? Жеңіс, қош сен де. Жүруші едің ғой, көзің көгеріп. Ұмытып кетесің тегі. Ойбай. Кенже, мен артық ештеңе айтып жатқан жоқпын ғой. Бұл ауылда сенің күйеуіңнен артық жігіт бар ма? Жеңіс. Ау? Сендер биылғы жер салығын төлеп бердіңдер? Төлейміз ғой енді. Апам зейнетақысын алсын, бірден төлейміз. Балтай шалтайды білмеймін. Давай, жер салығын төлеңдер, болмаса бір ән айтып бер, жарай ма? Қалай ойлайсыздар, Зейнеп апай? Дауысын безгейік жарай. Дұрыс айтасыңыз, жарайды енді. Бұл ән бухгалтерменен оның жұбайына арналады. Осыдан кейін ұрыспаңдаршы, айналайын екеуің. Осы тату тату тұрыңдаршы, айтыңызшы, Зейнеп апай. Алла берекесін берсін, татулық берсін күнің сендерге. Енді осы әннен кейін екеуің жақсы болып кетулерің керек. Осы әннен кейін жақсы болмасаңдар білмейміз онда. Келіңдер дастарханға шай алыңыздар. Жеңіс, сен әніңді айт. Жақында Сейфуллин дастарханға, апай.
жақсы еркек әйелінің жасын ұмытқанымен туған күнін ұмытпайды. Аман болыңыздар. Қалай екен? Әйелінің қадырын енді білген шығарсың, ә? Енді басыңа тиді ма? Зейнеп апай айттыңшы, көрдіңіз ғой енді. Енді бұлай істеме, кенже сияқты келіншек табу әр жігіттің қолынан келе бермейді. Әне болмаса кенже сияқты келіншек таба алмайсың сен. Мына көріп отырсың. Басалқы болыңдар. Мына өткен істі қайтадан қайталай беру, соны айта беру өз адам. Мына жаман энергияны өз...